Жамбылда 8 жастағы қызды зорлап, қылмысын жасыру үшін мәйітін өртеп жіберген азғынға қатысты сот үкім кесті. Қаршадай қызға айуандық жасаған қаскөй өмір бойына абақтыға тоғытылды. Сексуалдық сипаттағы әрекетін ол мойындамады, және ол бойынша қанша дәлелдеме ұсынса да ол тек оны мойындамады, ал қызды өлтіргенін мойындады. Бірақ өлтірген кезде қылқындырып өлтірдім деп көрсеткен. Бірақ сот отырысында сарапшылар шақырылды, ол қылқындырып өлтіретін болса өкпеде және жүрегінде қан тамырлары қанға толу керек еді, бірақ ондай болмады, ал ол жетіспеушілік кезде сондай болады екен. Ол ұрып өлтірді деп эксперттер бір ауыздан сөйтіп. Сот процесі жабық жағдайда өткенін айта кетейік. 37 жастағы азаматқа адам өлтіру, сексуалдық сипаттағы зорлық, зомбылық әрекеттерін жасау бабы бойынша айыптар тағылған. Оның екеуі де дәлелденді. Тергеу барысында азғынның тағы бір іске қатысы бар айтылған. 6 жыл бұрын ол 12 жастағы қызды дүкенге қамап, зорлауға оқталған. Алайда ол райынан қайтып, жасөспірімді босатып жіберген. Сол себепті іс қысқартылған. Еске салсақ, жан түршігерлік оқиға сәуір айында Қаратау қаласында болған. 37 жастағы шаштарашы болып істейтін азамат 3-ші сынып оқушысын өнер мектебінен ұрлап әкетіп, үйіне апарып зорлаған. Арам ойын жүзеге асырғасын, жәбірленушіні ұрып өлтіріп, денесін рәзіңке балонға салып өртеп жіберген. Ал қаскөйдің велосипед мәйіт тасыған жүрісі дүкен камерасына түсіп қалып ұсталған еді. Енді ол осы қылмысы үшін ақтық темі таусылғанша темір торда отырмақ. Сондай ақ оған химиялық кастрация жасалады. Айта кетейік, небәрі 5 кластық білімі бар қанпезердің ой өрісінің дамуы тежелген, бірақ оның ақыл есі кем деп айтуға негіз жоқ.